Сәлем, жиі сөз етілетін отанды жұлдыздардың өмірде шоу жасайтын Инста Ньюс. Назарларыңызға, бүгін Адемидің постын, Димаштың жанкерлерінің Луинаның дене шынықтыруын сөз етеміз. Әнші Адеми күні бүгін қызықты пост шықтеді, онда Дина Қайырова мынадай гүлді шағнамалаған. Естеріңізде болса, жорда бейтаныз біреу гүл шоқтарын есігінің алдына тасап кеткенін айтқан болатынбыз. Дина, мүмкін осы орталық емес па, саған тосын сый жасап жүрген. Дұрыстап сұрап көрш. Димаш Құдайберген Инстаграмдағы парақшасына қызықты видео жүктеді. Онда Пекинге жол тартқан әншіні көру үшін әуежайға жүздеген жанкүйерлер жиналған. Әуежайға жиналған жанкүйерлерді көрген Димаш бақытты. Бұл жайлы әнші жеке парақшасында жазған. Ендеше мұндай бақытты күндеріңіз көп болсын. Луина бір кездері салауатты өмір салтына көшіп, күнді спорт залдан шықпаушы еді. Кейін оны тастап кетті. Өйткені түнде түнгі клубтардан шықпайды. Алайда әнші Инстаграмдағы парақшасына бүгін өзін қайта қолға алған жазған. Ол жуырда ғана жаңадан ашылған Invictus фитнес залында денесін шынықтыруда. Ендеше сәттілік. Тек қайтадан тастап кетпеңіз, әйтпесе тағы да арықтай алмай жүрерсіз. Су жаңа Galaxy Note 8-бен бірге керемет кадрлар жасаңыз. Өйткен оның екі еселі камерасы сіздің суретіңізді анық әрі әдемі етері сөзсіз. Толығырақ Samsung кезі сайтынан біле аласыздар. Отандық жұлдыздар тағы қандай постымен қызықтырады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.